Армысыздар, эфирде диалог. Жуырда солтүстік қазақстандық судьялардың делегациясы Елордада өткен Қазақстан Республикасының 7-ші съезіне қатысып қайтты. Жиында 100 нақты қадам ұлт жоспары аясында атқарылып жатқан істер сараланып, судьялардың жаңа кодексі қабылданды. Бұл туралы кеңірек Петропавл қалалық нөмір 2-ші сотының судьясы Арай Әбілмәжіновамен әңгімелесеміз. Арай Юрийқызы, диалог бағдарламасына қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарында айқындаған тапсырмаларына тоқталып өтсеңіз, қазір бұл міндеттер бойынша еліміздің сот жүйесінде қандай өзгерістер орын алуда? Ең әуелі мен солтүстік қазақстандықтарды және сізді осы биылғы айтулы мереке Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығымен құттықтағым келіп отыр. Рахмет. Өйткені осы биылғы жылғы Қазақстанның 25 жыл ішінде қол жеткізген жетістіктері мол, соның ішінде еліміздің экономикасы саяси жағынан қарқынды дамып келеді. Сондай-ақ осы 25 жыл ішінде сот жүйесі де қалыс қалған жоқ, өйткені көптеген реформаға қол жеткізген болатын. Атап айтқанда, Қазақстан Республикасының президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 100 қадам нақты қадам ұлт жоспарында белгіленген сот реформасына аса назар аударылған болатын. Оның басты себебі азаматтардың сотқа деген, яғни қол жетімді қылу сот жүйесіне деген. Сондай-ақ қаралып жатқан, егер азаматтар арыз шағымдарын сотқа берген болатын болса, сол азаматтық шағымдарды, арыздарды қарау мерзімдерін қысқарту, тараптарды әуре сарсанға салмай, осы істерді қарау мерзімдерін тездету, осы басты ұлт жоспарының нақты қадамында айтылған болатын. Соның ішінде ұлт жоспарының 11 нақты қадамында осы сот реформасы сот реформасына басты назар аударылған. Сондай-ақ 100 нақты қадам ұлт жоспарына келетін болсақ, сот жүйесінің үш деңгейлі саты жүйесіне көшу, прокурорлардың санаттағы істердің қатысуы, бұрын егер азаматтық процестік кодексте нақты көрсетілген прокурорлардың қатысу санаттары, іске қатысу санаттары белгіленген болса, осы жаңа азаматтық процестік кодексте олардың қатысу істер саны азайтылған болатын. Сондай-ақ барлық республиканың барлық сот отырыстарында аудио-видео құрылғылармен жабдықталған сот процестері бүгінгі күні хаттамалары аудио-видео құрылғылармен пайдаланып жазылады, жүргізіледі. Сондай-ақ кез келген азамат, егер аудио-видео хаттамамен танысам деген ниет білдіретін болса, онда жазбаша түрде сотқа жүгініп, сотқа жазбаша түрде арыз жазып, сол хаттамамен таныса алады. Оның бір себебі, егер де сот шешіммен келіспеген болса, оның заңдылығын, негізділігін апелляциялық тәртіппен келтіруге болады. Сол аудио-видео протоколдарды тыңдап, сол уәждерін не болмаса, өзіне қажетті мәселелерді апелляциялық шағымда көрсетуге болады. Сондай-ақ осы толығымен алғанда елде заңдардың орындалуы, сондай-ақ азаматтардың қазіргі заманды құқықтық және демократиялық мемлекеттің барлық жалпы қоғам стандарттарына сай қамтамасыз ететін сот жүйесі қалыптасты деп толығымен айтуға болады. Қазір соттарда сот кабинеті деген қызмет жұмыс істейді. Бұл қызметтің азаматтар үшін тиімділігі неде болып отыр? Әрине, бүгінгі таңда заманауи технологиялар дамыған заман болғандықтан, азаматтардың сот процестеріне және сот актілеріне қол жетімділігін арттыру мақсатында осындай сот кабинеті деген арнайы құрылғы қосылған, іске қосылған болатын.
кез келген азамат, оның бірден бір артықшылығы, кез келген азамат үйден шықпай-ақ, арыз талабын, не болмаса шағымын мемлекеттік органдарының әрекеттеріне егер де шағым келтіретін болса, сондай-ақ даулы мәселе болатын болса, онда үйден шықпай-ақ интернет тура арқылы, сот кабинеті арқылы арыз шағымын сотқа берулеріне болады. Соның ішінде мемлекеттік бажды және жаңа сот кабинеті арқылы төлей алады. Сондай-ақ бұл сот кабинетінің тиімділігі жағы біріншіден уақыт үнемдейді талапкер. Бұл уақытта, бұл орайда мысалы, егер күннің суытуына байланысты, бүгінгі біздегі ауа райына байланысты, ол үйден шықпай-ақ азаматтық шағымның арызын бере алады. Ерекшелігі де осында. Бұл әрине үлкен жетістік деп айтуға болады. Өйткені тараптар, талапкер, не болмаса жауапкер сот кабинеті арқылы өзінің электрондық цифрлық қолтаңбасын қойып, сот актілерімен таныса алады. Қай күнге судья сот талқылауын тағайындауды көре алады тараптар. Сондай-ақ сот актілерін көшірмесінде сот кабинеті арқылы ала алады. Осы бір үлкен жетістік деп айтуға болады. Яғни үйде отырып, үйден шықпай-ақ компьютер арқылы, ғаламтор арқылы бұны жүзеге асыруға болады, иә? Арыз түсірген жағдайда осы электронды түрде осы ғаламтордан неше күннің ішінде қаншалықты тез жауап бере аласыздар? Сот кабинеті арқылы егерде тараптар өзінің шағымдарын, не болмаса өздерін толғандыратын сұрақтарын жазатын болса, сот кабинеті арқылы ол дереу сол күні жауап беріледі талапкерге, не болмаса жауапкерге. Сол күні ол жауабын соттан алады. Қазір бізде медиация институты бар, иә? Жалпы медиаторлардың жұмысының тиімділігі жайлы не айтар едіңіз? Орынды сұрақ, өйткені осы 100 нақты қадам ұлт жоспарында белгіленген азаматтарды ең бастысы сот талқылауына жеткізбей, азаматтар бір-бірімен бітімге келтіріп, келтіруге аса мән зор назар аударылған болатын. Не себептен? Өйткені дамыған елдердің ең басты осы сотқа дейінгі кезең бұл медиаторларға жүгіну институты бүгінгі күні аса дамып келе жатыр. Бұл еліміздің бірден бір мақсаты осы медиация институтын дамыту. Бүгінгі күні медиация туралы заңы іске асырылып келеді. Осы медиация туралы заң аясында арнайы медиаторлар, кәсіби негізде қызмет атқаратын медиатор және кәсіби емес медиаторлар қызмет атқарып келеді бүгінгі күні. Ол медиаторлар біздің облыстық әкімдіктің жанында тізілімі енгізілген. Кез келген азамат сондай-ақ егер дауды бітіммен, келісіммен шешем деген ниет білдіретін болса, онда олар әкімдікке арнайы барып, сол әкімдіктен арнайы медиаторлар таңдап, өзара бір күнді таңдап, сол медиаторға жолығады. Медиатор барынша жаңағы тараптарды келісімге келтіруге, бітімге жаңағы бітімгершілік келісімен істі аяқтауға шақырады. Бұл бірден бір үлкен жаңашылдық деп айтуға болады. Сондай-ақ жаңа биыл 2016 жылы жаңа азаматтық процестік кодекс қолданысқа енгізілді. Осы жаңа азаматтық процестік кодексте судья өз тарапынан медиатор қызметін атқара алады. Және ол тараптарды татуластыруға міндетті. Егер бұрынғы азаматтық процестік кодексте медиатор, судья егер тарап дауларды заң негізінде шешетін болатын болса, бұлғы азаматтық процестік кодексте судья тараптарды жаңағы келісімге келтіруге тиісті. Сондай-ақ бұл біріншіден тараптардың уақытының үнемділігі, екіншіден берілген мемлекеттік баж қайтарылады, егер де жаңағы саны, егер де мысалы 1 миллион өңдіріп алу деген талап берілетін болса, оның 1%
мысалы талапкерге мемлекеттік баж салығын төлейді. Егер ол жаңағы заңды кәсіппен айналысатын заңды тұлғаларға 3%, 1% жеке жаңағы жеке азаматтар 1% төлейді. Сол дауға салынған соманың пайызы қайтадан оларға қайтарылады. Және уақытының үнемделуі 2 айға дейін істі қарамай-ақ, сол бір күннің ішінде сол күні-ақ жаңағы бітімін келтіріп, өзара қолайлы тараптарға қолайлы жаңа шарттарды судья өзінің ұйғарымында көрсетеді, сол шартты орындау мерзімі көрсетіледі. Егер де тарап жауапкер сол көрсетілген мерзімде орындамайтын болса, сол екеуі келіскен шартты, онда талапкер судьяға арыз жазып, мәжбүрлі түрде атқару парағын алып, мәжбүрлі түрде орындатуына болады. Бұл басты ерекшелігі осында, медиация институтының дамуы. Енді осы сот саласында осы реформа, манадан бері айтылып отқан жаңашылдықтар сіздердің судьялардың жұмысын қалай жеңілдетіп жатыр? Жеңілдетті ме? Жақсы орынды сұрақ. Әрине, біріншіден конституциямызда белгіленгендей, бірінші бапта мемлекеттің ең қымбат қазынасы адамның өмірі, оның бостандығы деп белгіленген. Әрине, осы жүргізілген реформалар біріншіден бұл азаматтардың мүддесіне байланысты. Не себептен? Біріншіден азаматтардың мына істерді қарау, соттарды, азаматтарды істерді қарау мерзімдерінің қысқартылуы, ол да бір азаматтардың сотқа жүгінген арыз шағымдарының жаңа уақытының үнемделуінің бір көрінісі. Яғни бұл азаматтардың мүддесіне назар аудару деген білдіреді. Яғни біріншіден азаматтар осы бұзылған құқықтар мен бостандықтарын әрине сот арқылы қайтадан қалпына келтіре алады. Осы жаңағы азаматтар дәуре сарсанға салмай, мінекі үш сатылы жүйеге сот реформасы ауысып отыр. Бұл да бір азаматтардың мүддесін көздейтін жетістік. Биылдан бастап, биылдан бастап. Бұл да азаматтардың мүддесін көздейтін жетістік. Олар енді бұрын егер азаматтық процестік жаңағы сот актілерінің заңдылығын күтіп, одан кейін олардың арыздану шағымдану мерзімдерінің та қысқартылуы да бұл де бір жаңағы азаматтардың уақыттарының үнемделуін мүддесі көздегендігін білдіріп отыр. Мысалы, егерде бұрын айталық сот ұйғарымдарына байланысты тараптар бұрын 15 күнде шағым арыздарын келтіруге болатын болса, бүгінгі күні жаңа мына реформаға байланысты 10 жұмыс күн ішінен кейін, өткеннен кейін ұйғарымға шағым мен жеке шағым келтірулеріне болады. Бұл осы бір үлкен жетістік деп айтуға болады. Сондай-ақ жаңашылдық, сот реформасының жаңашылдығы бұл еліміздің әлемдегі алдыңғы дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылу міндеті. Сол бір ерекшелік жаңашылдық. Осы жаңашылдықтардың арқасында сот істердің қаралуы да біраз алға басты, иә? Жылдам қаралу жағынан алғанда, мысалы, қазір судьялардың өзінде, мысалы, бір өзінде қанша істен келеді қазір, бұрынға қарағанда? Қаншалықты бұл жұмыс тез жүріп жатыр? Жақсы орынды сұрақ. Шыны керек, жыл сайын азаматтардың талап арыздары артып келеді. Өйткені қазіргі азаматтар сауатты деп айтуға болады. Өзінің бұзылған құқықтарын, бостандықтарын қалай қалпына келтіру мүмкіндігін жақсы біледі. Сондықтан бүгінгі күні сотқа мына өзгерістерге байланысты мына заманауи технологияларды қолдана отырып, мына үйден шықпай-ақ талап арыздарын беру, бұл да бір жаңағы сотта қаралып жатқан істердің санын, өсімін анықтап отыр.
яғни жыл сайын істер саңы көбейіп келеді. Сондай-ақ, бітімгерге келу, келісімге келу институты жақсы өз әлі мәресіне жеткен жоқ, бірақ жақсы дамуда, медиаторларда өз тарапынан берсенділік танытып, осы тараптарды келістіру жұмыстарын жүргізуде. Атап айтатын болсақ, былтырғы жылы үлкен тың еңбек жасалған болатын. Петропавл қаласында Қазақстан халқы ассамблеясының жанында медиация орталығы ашылған болатын. Бұл медиация орталығының ерекшелігі барлық облыс әкімдіктерінің жанында, мына Шалғайдағы ауыл жақта тұратын тұрғындарға сол ассамблеяның сол әкімдікке барып бітіммен аяқтауға ниет білдіретін болса, келісіммен аяқтауға азаматтық істі келісіммен аяқтауға ниет білдіретін болса, онда сол әкімдіктің жанында аудандарда осы медиация орталығы күнделікті жұмыс жасауда. Сол медиация орталықтарына барып, егер тараптар бір-бірімен келісімге келген болатын болса, сол медиация орталықтарында істі, не болмаса дауды келісіммен, бітіммен аяқтауға мүмкіндіктері бар. Елордада өткен судьялардың 7-ші съезінде жаңа судьялар кодексі қабылданды. Бұл құжат нені көздейді және судьяларға қандай міндет жүктеп отыр? 2016 жылдың 21 қарашасында Астана қаласында Тәуелсіздік сарайында кезектен тыс республика судьяларының 7-ші съезі өткен болатын. Осы съезде елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қатысуымен съез өткен болатын. Осы съезге барлық республиканымыздың судьялары қатысты. Басты талқыланған мәселе бұл судьяларының кәсіби деңгейлігі, кәсіби жаңағы жұмыс әдебі, өйткені судья өз қызметі шегінде тек жұмыста ғана емес, сондай-ақ жұмыстан тыс та өзінің іс-әрекетін қадағалауы тиіс, сондай-ақ тек өзінің ғана емес, сондай-ақ туған-туысқандарының да әрекеттерін қадағалап, оларға түсіндірме жұмыстарын жүргізіп деген сияқты жалпы қоғамда судьяға қатысты тыс көзқарасты қалыптастырмау болып отыр. Өйткені судья бұл Қазақстан Республикасының конституциясымен белгіленген мәртебесі биік тұлға, ол сол тұлғаға сай болу керек. Ең бастысы осы әдеп кодексі осы судьялардың 7-ші съезінде қабылданған болатын. Сондай-ақ осы әдеп кодексінде судья тараптармен қарым-қатынасқа түспеу керек. Өйткені судья тәуелсіз. Егер талапкермен не болмаса жауапкермен жаңағы қарым-қатынаста болатын болса, онда бұл судья әдеп кодексіне тыс сай келмейді. Сондықтан судья бейтарап болу керек. Бейтарап болу керек және істі жан жақты талқылап заңи шешім шығаруға міндетті. Негізі бір қағидалары көп па осы кодексте, әлде жаңадан тағы да бір енгізілген бір нормалар бар ма осы судьялар кодексінде? Судьялар кодексінде жалпы 15 бап бар. Сол 15 бапта судьялардың этикалық ережелері жазылған. Ең бастысы осы судьялардың өзінің тәуелсіздігін шектейтін әрекеттер жасамау және сот төрелігін іске асыру жөнінде судьялардың қызметіне ықпал ету мақсатымен басқа әкімшілік тәсілдерді қолданбау осы негізгі судья әдебінің кодексінің принциптерінде көрсетілген. Ара Юрийқызы, осымен біздің сұрақтарымыз тәмәм. Сізге көптен көп рахмет. Рахмет.
Құрметті көрермендер, осы медиалог бағдарламасы аяқталды. Арнайы эфирінде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.